Балақай, бүгін біз нөлмен аяқталатын сандарға бірлік сандарды қосуды үйренетін боламыз. Мынандай ереже бар. Бірлікті бірлікке қосамыз, ондықты ондыққа қосамыз. Яғни, мына 5 дегеніміз ол бірлік, ал 10 санының бірлігі 0. 0-ге 5-ті қоссақ, бұл жерде тағы бір ереже шықты. Кез келген санға 0-ді қоссақ та, азайтсақ та, ол сол санның өзі шығады. Яғни 5 шығады. Сонда қанша болады? 15. Мына жерде де 17. Ал енді мына жерде 20. 21. 33. 46. Яғни мына 0-мен аяқталатын сандарға бірліктерді қосқан кезде ондықтың өзі және сол қосылған бірлікті айта саламыз. Қалай? Оңай болды ма?